Африканың бас денсаулық сақтау ұйымы Конго Демократиялық Республикасындағы үдей түскен Эбола індетінен 1000-нан астам адам қайтыс болғанын хабарлады. Конго Демократиялық Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің соңғы мәліметіне сәйкес, дүйсенбідегі жағдай бойынша Эбола жұқтырудың 2473 жағдайы тіркеліп, кем дегенде 737 пациент оқшаулауда немесе ауруханада емделіп жатыр. Today, confirmed deaths today, we reached 1,031. These are people dying. They are dying because we don't have vaccine, we don't have medicine, we don't have funding. Өткен аптада Оксфорд университетінің вакциналар тобы тарихтағы ең жылдам таралатын Эбола індетін тудырған бундибугия вирусына қарсы вакцинаның әлемдегі алғашқы адамға клиникалық сынағын бастады. Бұл індет бұған дейінгі кез келген Эбола өршуіне қарағанда қысқа мерзімде көп адамның өмірін қиды. Оның ішінде 28.000-нан астам жағдай тіркеліп, 11.000-нан астам адамның өмірін әкеткен тарихтағы ең жойқын саналатын 2013-2016 жылдардағы індет те бар.